Еркін күрестен Италияда өтіп жатқан әлем чемпионатында Дарын Әскербек екінші алтынды ел қоржына салды. Дарын 55 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде америкалық Джаксон Патрик Форресттен басым түсті. Еске саламыз, бұған дейін тағы бір жерлесіміз Камил Куруглиев венгриялық палуанды 11-0 есебімен жеңген еді. Ал тайквандошыларымыз Болгарияда өткен әлем чемпионатында 14 алтын медаль алды. 12 жастағы алматылық Әділет Марыпбек финалда өзінен 20 келіге ауыр америкалық спортшыны жеңді. Әлемдік аренада ел намысын асқақтатқан жасөспірім елге оралды. Оны әуежайда туған туыстары мен жақындары қошеметпен қарсы алды. Было страшно. Басында америкалық спортшымен шығуға жүрексіндім. Өйткені оның салмағы менен әлдеқайда ауыр болды. Десе де намысқа тырысып бар күш-жігерімді жұмсадым. Нәтижесін көріп отырсыздар. Бұл жеңісті еліме арнаймын.